Армысыздар, жетсу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен бүгін көретіндеріңіз. Жамбыл ауданының құрылғанына 90 жыл. Мерейтойға орай ұзынағашта салтанатты жиын өтіп, ағала ордам қонған жұрт атты кітаптың тұсауы кесілді. Шоқ жұлдыз ізімен экспедиция саяқталды. Жетсулықтар атақты этнограф ғалым Шоқан Уәлихановтың жүрген жерлеріне саяхат жасап, Қозы Көрпеш Баянсұлу кесенесінде болып қайтты. Жас ғалымдардың табысы. Талғарлық Жансая Бегайдарова мен Үміт Әліппаева халықаралық ғылыми жобалар конференциясынан жеңіспен оралды. Еліміздегі ең көп өрт оқиғалары Қостанай, Шығыс Қазақстан, Қарағанды және Алматы облысында тіркелген. Одан келген шығын аз емес, 12 миллиард теңге. Бүгінге дейін қызыл жалыннан 3000-нан аса адам зардап шегіп, жартысынан көбі қайтыс болған. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ішкі істер министрі Қалмұхаммед Қасымов баяндады. Орман және далада орын алатын өрттің мәселесі өзекті. Оған жылыту маусымы басталғалы бері тұрғын үйдегі электр құрылғылары мен жылыту пештерінің ақауынан, балалардың отпен ойнауынан орын алатын жағдайларда қосылып отыр, дейді ведомство басшысы. Сонымен қатар министр Кемеровадағы жағдайдан соң елімізде 1240 сауда орталығына тексеріс жүргізілгенін айтты. Нәтижесінде 15 мыңнан астамында қауіпсіздік ережесі бұзылғаны анықталған. Биыл тексеру кезінде 31 мың объектіде 107 мыңнан астам бұзушылық анықталған. Бұны статистика көрсетіп отыр. Өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету бұл кәсіпкерлік объектілері, әсіресе адамдардың көп шұғылануы орын алған объектілері меншік иелерінің тікелей міндеті. Алайда меншік иелерінің барлығы бірдей тиісті шараларды қабылдай бермейді. Іле ауданы Өтеген Батыр ауылында алғаш рет кадеттер слеті өтті. Жас полиция бағдарламасы аясында өткен шараға 150 оқушы қатысты. Жасөспірімдердің нөмір 7-ші мектепте жиналуы тегін емес. Дәл осы білім ордасында тұңғыш рет кадеттер сыныбы ашылған болатын. Осында жаттыққан жасөспірімдер облыстық ішкі істер департамент бастығы генерал-майор Мұрат Орымхановтың алдында сап түзеп жүріп өтті. Сонымен қатар Калашников автоматын бөлшектеп және қайта жинау бойынша да өз шеберліктерін көрсетті. Жастардың жылдамдығына мамандардың өзі қызыға қарады. Семинарға мектеп директорлары және ата-аналары қатысып, алдағы мақсат міндеттерді пысықтады. Жоба жоспарын талқылады. Басқосуға мерекелік концерт келісті. Приняли участие представители Семинарға Қапшағай қаласының өкілдері де келді. Олар мектептің тәрбиесін көріп білді. Атқарылған жұмыстардың нәтижесімен танысты. Келешекте өз шаһарларында кадеттер сыныбын ашпақ. Сонымен қатар үш аралда да кадеттер класын ашу жоспарланып отыр. Келі әнмен жыр елі, елі ақындар мен батырлар жері Жамбыл ауданы 90 жылдық торқалы тойын дүрілдетіп атап өтті. Осыдан 10 жыл бұрын халық саны 70 мыңдай болса, бүгінде 170 мыңнан аса тұрғыны, 60-тан аса елді мекені бар. Сүйінбай мен Жамбылдың, Кенен мен Үмбетәлінің ән жыры әуелеген, Қарасай мен Наурызбайдың, Сұраншы мен Саурықтың есімдері аңызға айналдырған абыз мекен Жетісу жеріндегі ең шырайлы өңірлердің бірі. Бүгінде шалқыған ауыл шаруашылығы мен облыста көш бастап тұр. Ал өндірісі мен өнеркәсібі де күн санап өркендеп келеді. Нәтижеде 90 жылдық мерейтойда аудан жұртшылығы толағай табыстармен қарсы алды. Мерейтойға арналған салтанатты жиналыс мәдениет үйінде басталды. Алыс жуықтар жиналған көпшілік алдымен ел мен жер тарихынан сыр шертетін деректі фильмді тамашалады. Қасиетті Жамбыл топырағы қазақ тарихындағы біраз елеулі оқиғалардың куәсі болған. Қазақ хандығының қазығы қағылған Қозыбасы өңірі, жоңғардың сағын сындырған атақты Аңырақай шайқасы. Кейіндеп қоқандардың қазақ жерінен аластауында да осы киелі өңірдің орны ерекше болды. Жер шұрайлы болса, ел шұрайлы келеді деген. 1928 жылы Тарғапты орталық етіп құрылған бұл аудан кеңес кезінде де керегесін кенге жайды. Әсіресе тәуелсіздік жылдары ауыл шаруашылығы тыңнан түледі. Бүгінде өңірдің жалпы жылдық табысы 8 миллиард теңгеге жуықтап отыр. Жиында аудан әкімі жеткен жетістіктерді тізбелеп, алдағы ауқымды жоспарларымен де бөлісті. Наваш ауылының солтүстік шығысында, Наваш ауылының кіреберісінде нақты және түр жобасына сәйкес ендері коммуникациялық желілердің құрылысына 123,368 миллион теңге қаражат бөлініп, жаңа мектеп, саябақ, 77 жеке тұрғын үй, жеңіл құрылымды 3750 шаршы метр құрайтын екі қабатты 5 пәтерлі 50 пәтерлі тұрғын үйлер,
Ауданның жер көлемі 19300 шаршы метр аумақты құрайды. 24 округ, 61 елді мекен бар. Тұрғындар саны бүгінде 170 мыңға жуықтаған. Я, халыққа керегі әлеуметтік саланың әлеуеті. Бұл салада осыған дейін атқарылған жұмыстармен жұрт таныс. Ал ауданның алдағы көздегені... Қазіргі бюджеттен 1,5 миллиард бүгінгі арғы енді ауысымды болады. 1,5 миллиард қаражат бөлініп, оның жаңағы жекеменшік әріптестік, серіктестік мақсатта қазір жұмыстар басталды, қазір емхана құрылысы басталды. 250 орындық жаңағы перзентхана құрылысы қазір келесі бітеді деп есептеп отырмыз. Бұл әлеуметтік саладағы үлкен салынған жұмыс. Ал мектептер жылында біз жаңағы әлеуметтік саладағы енді білім саласына жылында 5 мектептен кем салынып отқан жоқ. Сонда да ол жетпей жатыр. Ол халықтың өсуі. Келесі жылы біз екі үлкен мектеп жоспарлап отырмыз. Өнер алды қызыл тіл. Қатар жүргеннен қарасөз қарсы сұрамаған өлеңнің қызыл жебесі айтыстың шыңы Сүйінбай. Қазақтың атын жалпақ әлемге жайған жыралыбы Жамбыл. Алатаудың бұлбұлы Кенен, қызыл тілдің дүлдүлі Үмбетәлі, атақты Сарбас ақын. Бәрі-бәрі де осы елдің ғана емес, алаш баласының ортақ мақтаныштары. Ал бұл елде қалам ұстаған зиялы қауым мен қоғам қайраткерлері, танымал дипломат пен саясаткерлер де аз емес. Бүгінде бір ғана Қастек ауылынан шыққан ғылым кандидаттарының саны 100-ден аса. Атының сөз алғандар ауыз толтырып айтып жатты. Салтанатты жиында міне осында елмен жердің шежіресін барымен жоғын түгендеген ағала ордам қонған жұрт атты жаңа кітаптың тұсауы кесіліп оқырманға жол алды. Бұл қазақтың атақты жазушылары өмірге келген жер. Ол енді халық ақындары туралы айтылды ғой. Мысалы бір Балғабек Қыдырбекұлын алатын болсақ, Алатау дилогиясын жазды. Осы елдің тарихын жазды. Ол кісі парламенттің депутаты болып отырғанда жоғарғы кеңесте мысалы жерге байланысты жерді сатқан анасы сатқан деп айқайлаған қазақтардың бірі. Ал енді осы ауылды мына жерде қарақстатыған жерде Сейдахмет Бердіқұлов тұрған ол тек қана спорт журналист емес, ол үлкен қаламгер, жазушы, қайраткер тұлға. Халқымыздың мерейі үстем болсын, жетістігі мол болсын, жылдан жылға көркейе берсін, жасай берсін. Осы ауданның жаңағы бірлігі, тірлігі молая берсін, соны тілеймін. Орталық стадионда өткен шараға Жамбыл жұртының тайлы таяғы қалмай жиналған. Өңір басшысының қысқа ғана құттықтауынан кейін мерекелік шараның шымылдығы түрілді. Бұл ортада батыр бабалардың ерлігі мен елдің бірлігін көрсеткен көлемді сахналық қойылым қойылды. Алмағайып заманда бес қаруын сайлаған, найзасын тасқа қайраған намысты ердің қыраны, рулы елдің ұраны болған Қарасай батырдың ерлігі көрсетілді. Есім ханның алдына хан ием, бұдан былай қазаққа тиген жау алдыңызда осылай тізерлеп тұрады деп ойраттың қос батырын қосақтап әкеледі. Ер болып туып ешкімге бас имеген әруақты батырдың алғашқы ерлігін көргеннен ақ қазақ ханы оң тізесінен орын беріп елдің ықыласына бөленеді. Театрландырылған көріністі жастар рухтанып, қарттар көзіне жас алып, жалпақ жұр терең тебіреніспен тамашалады. Елім тыныш ұйықтағанша, бесіктегі қазақ баласы нәрестесі үнген ағанша, қонысымыз елге, өрісіміз малға толғанша, ат сімен істеуге, ісімнен сағат шешпеуге ант етемін. Бүкіл қазақты Қарасай батырысын, жаса Қарасай! Я, осыдан кейін ақындар мен батырлар елі деген киелі атау тегін айтылмағанына көзіңіз шүбәсіз жетер анық. 90 жылдық салтанатты шарада толғана сөйлеп елге есеп беріп, баяндама жасаған әкім де, немесе кеңестік кер заманның жырын жырлаған ақын да болған жоқ. Тек жастардың жігерін жанып, елдің бірлігі айтылған, ұлттың рухы салтанат құрған дүбірлі той болды. Жамбыл ауданында бұрын көрмеген, бұрын Совет үкіметінде болмаған халқымыздың жағдайы қазір жақсы. 90 жылда мерекесін тойлап жатырмыз. Тойымыз құтты болсын, той тойғыласын. Айналайын аудан тұрғындары, бүгінгі мынау Жамбыл ауданының 90 жылдық торқалы той құтты болсын. Барлықтарыңа денсаулық тілеймін, ұрпағымыз көп болсын, деніміз сау болсын. Талғат Мұсабаевты ғарышқа өлеткен, күйперісі Нұрғисаған нұрын құйған, Әсет Бейсеуов, Османхан Әубәкір, Абдолла Қарсақбаев сияқты кесек дарын иелерінің жұлдызын жаққан қасиетті топырақтың торқалы тойы әнмен жырсыз болсын ба? Сүйінбай сазының талантты өнерпаздары бұл думанда бар өнерлерін аяп қалмады. Сөйтіп Жамбыл жұрты той қызығына тойынып тарасты. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, жетісу арнасы.
Шоқ жұлдыз ізімен экспедициясы өз жұмысын аяқтады. Шығыс Қазақстан облысына барып қайтқан топ мүшелері сапар аясында Баян Сұлу мен Қозы Көрпеш мазарында болды. Мәңгілік махаббат символын айналған кесене басында Құран оқытып, қос ғашықтың тазада мөлдір сезімдері жайлы аңыз әңгімелерін тыңдап қайтты. Қозы Көрпеш Баян Сұлу мазары шамамен 10-11 ғасырларда тұрғызылған сәулет өнері ескерткіші. Аягөз өңірінде Аягөз өзенінің оң жағалауында Таңсық ауылына таяу орналасқан. Мазар табаны төрт бұрышты таған түрінде жоғары қарай сүйірленіп, күмбезделіп өрілген биіктігі 11,5 метр нысан. Қабырғасы гранит қалақтастан, сабан аралас балшықпен қаланған. Қосыла алмаған қос ғашыққа халық ниетімен тұрғызған кесене қанша ғасырлар өтсе де бастапқы қалпын сақтап тұр. Сәулет өнерінің тарихы Хида тамаша туындысы мемлекет қорғауында. Ыстық көл сапары кезінде Шоқан Уәлихан Семейден шығып көктемнің кезінде осы жерге келген Қозы Көрпеш Баян Сұлу эпосы дастанына байланысты мына Қозы Көрпешке тәу ету үшін. Бірақ көктемде су қатты тасығаннан өте алмай қайтып кеткен ғой. Ыстық көлден қайтқанда қайтадан келіп Қозы Көрпеш жырына байланысты жаңағы тарихи жерді көремін деп өтіп онда жаңағы Қозы Көрпештің сурет, қозының суреті, баянның суреті, екі апайдың суреті, соң қодардың суреті. Сол суретті салып үлкен еңбек жазып кеттім. Қозы Көрпеш Баян Сұлу мазарының жанында төрт тас мүсін болыпты. Олардың нобайын 1856 жылы Шоқан Уәлиханов қағаз бетіне түсіргентін. Тас мүсіндерде үш әйел мен бір ер адам бейнеленген. Халық оны обастан Баян Сұлу, сіңілісі Айғыз, Айтаңсық және Қозы Көрпеш деп топшылаған екен. Халықтық аңыздар бойынша Қозы Көрпеш Баян Сұлу мазарын және тас мүсіндерді Сарыбайдың інісі Тайлақ би жасатқанмыз. Кейін тас мүсіндер жоғалып кетіпті. Ғалымдар зерттеуінше олардың екеуі Германияда. 2002 жылы осы мына табиғи мұра бойынша мына үлкен мәдени мұра бағдарламасы бойынша бұл жерлерде үлкен реставрация жасалып міне Қозы Көрпеш Баян Сұлу кесенесі кезекті неден өткізілген болатын. Енді міне өздеріңіз көріп тұрсыздар, ол 2011 жылы мемлекеттің қарауында 2011 жылдан бастап бұл жерлерге үлкен қаражат бөлінді. 475 миллион ақша бөлініп асфальт жол салып берді. Тарихи мұра мынау ескі ескерткіштерді дамытуына байланысты бұл жерлерге мынау жастар, туристтар көп келеді. Қозы Көрпеш Баян Сұлу оқиғасының нақты қай ғасыр қай заманда болғаны беймәлімдеу, бірақ ауыздан ауызға таралып, 13-14 ғасырларда ақындар сүйіп айтар ауызша жырға айналған. Лира эпостық жыр 19 ғасырдың ортасында қағазға түсірілді. Бүгінде кесенесі сынды, бұл жыр да қазақ халқының теңдессіз мұрасына айналған. Қазір мазар жалпы ұлттық сакралдық нысандар тізіміне енген. Тиісінше ел аймақтарынан бұл жерге келіп арнайы экспедициялар өтуде. Дамир Анитов, Гүлжанат Мақұлжанова, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Жаңа әліпбидің жаңалықтары осындай тақырыппен Қапшағайда латын алфавитінің ереже емлелерін түсіндіруге арналған басқосу өтті. Шараны Шайсултан Шаяхметов атындағы Тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығының өкілдері келіп өткізді. Елбасы 19 ақпанда соңғы графиканы бекіткенін бүкіл ел біледі. Жаңа әліпбиді зерделеуде төрт ірі жұмыс тобы құрылған. Олар орфографиялық, әдістемелік, терминологиялық, сондай-ақ ақпараттық және техникалық жұмыс топтары. Ал Байтұрсынов атындағы тіл білімі институты әзірлеген емле ережелер бүгінде көптің талқысына ұсынылып отыр. Жаңа әліпбиде кирилл қарпіндегі ұлттық тілге жат 8 әріп қысқартылған. 6 әріптің басына нүкте қойылып, жіңішке дыбыстыларға айналса, тек ш мен ч әріптері біріккен таңбалармен берілген. Тіл мамандары жаңа әліпбидің басты жаңалығы енді кірме сөздер төл заңдылықтарымызға бағынып айналатынын жеткізді. Мысалы, өзге тілден енген сөздерді айтқанда бәтіңке, пәлте, пойыз, мәшине, Мәскеу деген сияқты төл дыбыстарымызға бейімдеп дыбыстайтын боламыз деді. Ал жаңа графикаға көшудің тағы да бір тиімді тұсы жаһандану көшінен қалмай, ғылым мен техника тетігін тез әрі оңай жолмен меңгеруде мүмкіндік береді деп отыр. Халық қашан өзінің өмірін жоспарлай алады? Қашан өзі іштей түлеп жаңғырылады? Ол халықтың рухы тәуелсіз болған кезде. Ал соның тәуелсіздің таңбасы, соның белгісі біз енді тәуелсіздік деп айтамыз, тәуелсіздік жазамыз, тәуелсіздік ойлаймыз, тәуелсіздік армандаймыз. Бірақ оның көрінетін түсі көзбен көріп қолмен ұстайтын нәрсесіне ол таңба, ол әліпби, ол тіл.
Елімізде аналогты телевизия желісі өшіріліп, барлық арналар цифрлық жүйеге өтеді. Қазір сандық эфирге көшу кезеңі басталды. Өңірімізде баламалы хабар тарату келесі жылдың жазында толықтай өшіріледі. Бүгінгі күні цифрлық сигналды қабылдайтын 87 радиотелевизиялық станция салынып, іске қосылды. Бұл облыс аумағының 90% қамтиды. Көптеген елді мекендер қазірдің өзінде оған қосылуға мүмкіндік алды. Ол үшін тек арнайы цифрлық қабылдағыш болса болғаны. Құны қызмет көрсету пакетіне қарай 3500-5000 теңге аралығында. Оны орнатқан соң ешқандай абоненттік төлем алынбайды. Ал аз қамтылған отбасыларға қондырғылар мемлекет есебімен орнатылмақ. Различие между аналогом и цифровым вещанием это. Аналогтық телевизия мен сандық телевизияның айырмашылығы сапасы мен арналардың санында. Егер бұрын шалғай ауыл тұрғындары тек 4 арнаны ғана көрсе, қазір сандық үлгімен 15-ке дейін арналарды қарайды. Ал облыс орталығының халқы 30-ға дейін сандық эфирлік арналарды тамашалайтын болады. Талдықорған қаласындағы Көк базар 2020 жылдың 1 желтоқсанынан бастап цифрлық базарға айналады. Пилоттық жоба мемлекеттік қаржыларды қайта жаңғырту жобасы аясында базарларды заманға сай әкімшіліктендіру бағдарламасына сай енгізіліп отыр. Жаңа жүйені кәсіпкерлерге таныстыру насихаттау мақсатында облыстық кәсіпкерлер палатасы мен Талдықорған қалалық кірістер басқармасы Көк базарда түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Айта кету керек, қаржы министрінің бұйрығымен осы жылдың 1 қазанынан кассалық бақылау аппараттарын қолдануға 27 режим қосылған. Яғни айтарлықтай өзгерістер болды. Ал мұның негізгі бағыты сауда орындарындағы қолма-қол есептесудің үлесін қысқарту дейді түсіндіру тобы. Для полноты бюджета. Қазір кімде-кім патентпен жұмыс десе, 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап кассалық бақылау аппараттары тек онлайн жүйеге енгізіледі. Бұл салық төлеушілер үшін тиімді, яғни тақырыптық салық тексерулер болмайды. Әрі кіріс-шығысты жүргізу журналының қажеті жоқ болады. Ал кірістерді бақылау мекемесі цифрлық жүйе арқылы барлық кірісті көріп отырады. Сонымен қатар салық төлеуші де үйден шықпай-ақ өз табысын арнайы сайттан бақылай алады. Ауылым алтын бесігім, осындай атпен Көксу ауданының Қаблиса елді мекенінде мәдени шара өтті. Ұйымдастырған осы ауылдың түлеп ұшқан азаматтар. Рухани жаңғыру бағдарламасының туған жерге туыңды тік жобасы аясындағы әсерлі кеш жайлы тілші бейне материалында. Рухани кеш рухты әнмен басталып, өнер тұнған өлке ақындарының туған жерге арналған өлең жырларымен жалғасты. Қашанда кішіге зет, үлкенге құрмет көрсете білетін Көксу жастары мұнан соң ер ағаларын төрге оздырып, тәлімді сөздерін тыңдады. Жерлестер жиылған шарада аудан, облыс, тіпті республика дамуына үлес қосқан ауыл азаматтарының абыройлы істері айтылды. Президентіміз өзі айтып отыр, ауылда ашаршылықта, қиыншылықта, суықта пана болған азаматтар болған. Соларды еске алу. Солардың рухын жаңғырту керек деп. Оны жағы кескалып рухын жаңғырту үшін қалыптың басын біріктіру керек. Мұна оянды бұткіл жан жақтағы сырттағы азаматтар, ауылдың басқа жақты қызметті жүрген азаматтар бастары қосылып жасап атырген құбағып. Мен әркестер ұйымдастырғам балалар менен. 40-қа дейін бала бардым. Сонымен облысқа даңқымыз шықты. Ауданда қойдық. Оның кейін барып ақсақалдар алқасын жинап, кемпір шалдарды, 80-ге шалдарға деген қатысты концертімізге. Соларды бас қылдық, өлеңдерін айтты, билерін биледі. Оның кейін жағы оркестрге қосылды, домбыра тартып. Мәдени шара шеңберінде ауыл өнерпаздары арасында байқау өткізіліп, жеңімпаздар 6 номинация бойынша марапатталды. Кеште сонымен қатар Қаблиса Жырау ауылының қалталы азаматтары аз қамтылған отбасы мен жетім жесірлерге материалдық көмек жасап, ағайындық қолдау көрсетті. Елбасының қолдау бойынша келесі жылы жастарды қолдау жылы деп отыр, сол жастарды қызығушылығын оятайық. Имандылыққа, салауаттылыққа, өмір салтына, спорт сүюге, елді, отанды сүюге бір сүйіспеншілік ретінде тәрбиелеуге жасап жатырмыз. Соның ішінде өнер арқылы халықты ықпал етіп, биіктен көрсету. Аға буынды марқайтып, жастарға жалын берген шарада дәстүрлі әндер де шырқалды. Көпшілікке көтеріңкі көңіл күй сыйлаған бұл концерттен ел жұрт ризашылықпен тарқасты. Жазира Исаева, Жетісу телеарнасы.
Кәсіптік колледждер арасында «Жас келсе, іске атты» облыстық байқау өтті. Онда 20-дан аса жас мұғалім білім беру шеберлігімен кәсіби біліктіліктері бойынша бақ сынады. Сонымен сайыста кімнің бағы жанды? Үздік жас мұғалім кім? Назарларыңыз келесі бейнесюжетте болсын. Жас келсе іске облыстық байқауы биыл екінші рет ұйымдастырылып отыр. Мұнда еңбек өтілі 3 жылдан кем емес 25 жас маман өзара сынға түсті. Қатарында қазір қоғамда сұранысы жоғары кәсіптік техникалық колледж оқытушылары бар. Солардың бірі Елжас Кеңесбай. Ол Талдықорған қалалық гуманитарлық техникалық колледжінде байланыс және электроника пәнінен сабақ береді. Байқауға алғаш рет қатысып отырған жас маман бұл сайыстың берері мол дейді. Бұл байқауға қатысу арқылы мен арқалай алған тәжірибемді сабақта пайдаланамын. Басқа әріптестермен бірге әртүрлі сабақтың әдіс тәсілдерін үйреніп, болашақта алдағы сабақтарымда қолданамын. Байқауда қатысушылар екі кезең бойынша сынға түсті. Алдымен олар мамандығым мақтанышым деген тақырыпта өздерін таныстырды. Қазылар алқасы мұғалімдерден сөйлеу мәнерімен көпшілік алдында өзін ұстауы шеберлігіне баға берді. Ал екінші кезеңде жас мамандар сабақ өткізіп, жаңа технологияларды тиімді пайдалану жолдарын көрсетті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл байқауға қатысуға ниет білдіргендер қатары жыл санап артып келеді. Осыдан 5 жыл бұрын өткен байқауға қарағанда, бұл байқауда қатысушылар өте көп болып отыр. Сондықтан да бұл өте тамаша, себебі жастардың сұранысы, жастардың осындай байқауға қатысу деген ниеттерінің артып отырғаны, біріншіден, екіншіден, біз бұндай шараны ғана емес, былтырғы өткен оқу жылында мамыр айында форум өткізгенбіз, осы бірінші қарашада жастар слетін өткізгенбіз, алдағы жыл жастар жылы болғандықтан біздің барлық бағыттарымыз жастардың жолын арналады. Байқау қорытындысына сәйкес бас жүлдені Елжас Кеңесбай алды. Ал бірінші орынды Гүлсая Жетігенқызы жеңіп алды. Екінші орын Балауса Қасымбай мен Толғанай Оразәлиеваға бұйырса, Балауса Боранбаева, Гүлзат Оразалинова, Айнур Қабдулина үшінші орынды қанағат тұтты. Жеңімпазбен жүлдегерлерге арнайы диплом табыс етілді. Ал сайысқа белсене қатысқан өзге үміткерлер әртүрлі номинация бойынша марапатталды. Мадина Берқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Талғар ауданы Жалқамыс ауылындағы нөмірі 15-ші орта мектептің қос бірдей шәкірті Санкт-Петербургтен жүлдемен оралды. Олар Ресей жерінде өткен халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда өз жобаларын сәтті қорғаған. Облысымыздың мерейін үстем еткен оқушылармен тілшіміз тілдесіп қайтты. Жұлдызы жарқыраған қос шәкіртті алтын ұядағы ұстаздар мен оқушылар құрмет қошеметпен қарсы алды. Оның бірі 11-ші сынып оқушысы Үміт Әліпбаева. Халықаралық ғылыми жобада қорғаған тақырыбы Жетісу жерінде ертеде тіршілік еткен жануарлар деп аталады. Ізденімпаз шәкірт Жетісу топырағында мезозой кезеңінде тіршілік еткен жабайы жылқы мен ежелгі сиырдың құпиясына үңілген. Берілген 5 минут ішінде сұңғылалығы мен қазылар алқасынан ең жоғары деген бағалған. Сөйтіп тымыды көлеміндегі Әзербайжан, Украина, Өзбекстан сияқты жеті елден қатысқан 400-ден аса баланың арасынан қар үзіп, жүлделі бірінші орында қанжығалап қайтыпты. Менің ашқан жаңалығым осы жылы жазда соңғы осы сиырдың сирақтары және қазіргі жылқылар, экпустен жылқылардың сүйектері табылды. Олар белгі мен ашқан жаңалығым. Сол жаңалықтарды көрсетіп және Сәтбаев институтында осы Байшашев деген кісімен кездесіп, сол ашқан жаңалығымен мен таныстырды. Осы жұмыстарды көрсетіп, мен ғылыми жобамды жақсы қорғап, нәтижесінде бірінші орын алып шықтым. Ал үш тілді қатар меңгерген 8-ші сынып оқушысы Жансая Бегайдарова қазақ, орыс, ағылшын тілдеріндегі идиомаларды жұмыс тақырып етіп алған. Мұнда үш тілдегі тұрақты сөз тіркестерінің ерекшеліктеріне өз бетінше жүйелі талдау жасаған қаршадай қыз қағылезділігімен көпті тәнті етіпті. Сөйтіп, жобада жүлделі екінші орынды иелеген. Мысалы, отпен ойнау, играть с огнем, to play with fire. Ит мысықтай өмір сүру, жить как кошка с собакой, a cat and dog life, және тағы басқа. Өзіміз айталғанша айттық, жеткіздік, ағылшын тілінде де, орыс тілінде де, қазақ тілінде де сұрақтар қойылды. Оған да жауап беріп, сонымен екінші орынды елендім.
Жалғамыстағы нөмірі 15-ші мектепте соңғы 2 жылдан бері 50 шақты оқушы әртүрлі байқауға қатысып жүлдегер атанған. Бұл жолы республикадан қатысқан 56 оқушының ішінде облысымыздың намысын қорғаған қос шәкірті міне осындай үлкен абыроймен оралып отыр. Аудан облыс бойынша біздің осы Жалғамыз орта мектептің 2 оқушысы қатысып отыр. Өте үлкен қуаныш, өткені ауданымызды, облысымыздың намысын қорғап, сонда жақсы көрсеткіш, өздерінің білімдерін көрсетіп, жұмыстарын қорғай білген оқушыларымыз. Ата-ана мен ұлағатты ұстаздардың үмітін ақтап, қатарларына үлгі бола білген қос шәкірт алда өздері қолғалған тақырыптары бойынша білімдерін тереңдете түспек, сөйтіп болашақ сүйікті мамандықтарында өздері қызыққан саладан тауып, игілікке жаратамыз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Кербұлақ ауданында биыл 4 коворкинг орталығы ашылды. Соның бірі Сарыөзек ауылындағы аудандық кітапхана ғимаратында орналасқан. Онда келушілерге бос уақытын тиімді пайдалану үшін бар жағдай жасалып отыр. Яғни тегін Wi-Fi желісін қолданып, шахмат пен дойбы сынды зияткерлік ойындарды ойнауына болады. Десе де орталыққа рухани азық алу үшін кітап құмар оқырмандар көп келеді екен. Сондықтан белгілі тұлғалармен кездесу, семинарлар және шеберлік сабақтары жиі өткізіліп тұрады. Бізде көбінесе жаңағы дөңгелек стол өткізейікші, осында өзіміздің жобаларымызды талқылайықшы, іс-шараларды осы жақта өткізейікші деп көбінесе сондай ұсыныстармен келеді. Мекеме қызметкерлері де, жастары да, ауыл тұрғындары да барлығы келеді осында. Оқушылар да бар арасында, бірақ көбінесе бізде аудандық балалар кітапханасына да оқушыларға арнап коворкинг орталығын ашқанбыз, ол жақта да оқушыларға арнап жұмыс жасалады. Бүгін облыс орталығына 11 сантиметрден аса қар жауды. Тазалық жұмыстарына жауапты мекемелер қалың қарды шығарып үлгерді ме? Ақұлпанын шығаруға қанша техника жұмылдырылды? Тақырыпты тілші тарқатады. Бүгін қала көшелерін тазарту жұмыстарына 60 техника жұмылдырылды. Кеше кешкісін жауа бастаған қар таңғы 10-да тоқтады. Жалпы қаланың коммуналдық қызметі көктайғақты болдырмау, оның алдын алу мақсатында көшелерге 352 тонна құм сепкен. 5350 текше метр қар қала сыртына шығарылды, дейді қала әкімінің баспасөз хатшысы. Қалалық әкімдік ауа райы болжамы бойынша қар жауатын бірнеше күн бұрын білген. Соған осыған орай біз түнімен дайын болдық. Сонымен қатар бүгінгі күні қар жауғаннан бастап 60 техника шығып, қазір қар күреу жүргізіліп жатыр. Түнімен ешқандай жол апат оқиғалары, өрт ештеме болған жоқ. Қазіргі уақытта жұмыс режим бойынша жүруде. Синоптиктер алдағы 2-3 күнде ауа температурасы -8-13 градус болатынын айтады. Ал түнгі уақыттарда -18-23 градусқа дейін төмендейді. 15-ші қарашадан бастап күндіз ауа температурасы жоғарылайтын болады, дейді Қазгидромет мамандары. Енді осы алдымыздағы жақын күндерде бізде жауын-шашынсыз ауа райын болжап отырмыз. Оның себебі бізде жаңағы солтүстік батыс аумақтан антициклон еніп келе жатыр. Бұл дегеніміз жалпы барлық Қазақстан аумақтарында жауын-шашынсыз ауа райын алып келетін болады. Оның ішінде бізде Алматы облысында да жауын-шашынсыз болады ауа райы. Бірақ осы антициклонмен байланысты температуралық көрсеткіштер өте төмендейтін болады. Қала көшелерін қардан тазартуға үш мекеме жауапты. Олар көркейту және көгалдандыру мемлекеттік коммуналдық мекемесі, оған қосалқы медігер ретінде НКОМ сервис пен шығыс 4 серіктестігі кіреді. Елдана Сәрсенбаева, Абзал Нүсіпов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.